кез келген дастарханның көргін ашатын әдемі үлпілдек бауырсақтарды ешқандай дұрышсыз 10 минутта жасайтын боламыз. Бір кесе айран, бір кесе сүтімізді қосамызда, қасына ас содасын, шекерді, тұзды, жұмыртқаны және де ағмай қосуды ұмытпаңыздар. Қыздар осылай барлығын араластырып алып, ұнымызды жайлап қосып бастаймыз. Қаттығып иіліп қоймаңыздар. Неғұрлым жұмсақ болса, бауырсағыңыз соғұрлым үлпілдек болып піседі. Бастапқыда осылай болады қыздар, одан кейін екінші тағы елегеннен кейін бауырсақтарыңыздың қамыры әп-әдемі болып, жұп жұмсақ шып жылтыр болады. Осылай жұмсақ қып елегеннен кейін болды қамырларыңыз дайын. Осылай мен өзім 7 желпек және бауырсақ жасадым. Осылай 7 бөлікке бөліп алдым да, майымды қыздыруға қойып дайындап бастап, осылай 7 желпегімді пісіріп, және де бауырсақ пісіріп алдым. Өте жұмсақ әп-әдемі болады. Бұл жұмсақ қамыр болғандықтан қамырды барынша жұқа етіп жайған дұрыс. Өйткені қатты көтеріледі қыздар. Осылай мен қатты жұқа қылғанның күннің өзінде осындай болды. Ашытқымен жасаған бауырсаққа қарағанда осы өте дәмді болады. Осы рецептпен жасап көріңіздер қыздар. Баршаларыңызға сәттілік. Сосын мені белгілей кетіңіздер. Өте дәмді болады. Үлпілдеп бауырсақ піседі. Барлығын 10 минут жарты сағатта дайындап боласыздар. Назарларыңызға рахмет.